алақанда берген білезік еді, соны саған тақтым. Адаммен қуанғанымен жылағаны бір деген ғой, қуаныштан көз жасым да шығып кетті. Рахмет құлыным, аман бол, өте жақсы хабар әкеле бер. Ал балам оқушы не жазыпты? Амансыңдар ма менің қадірлі жандарым? Қал жағдайларыңыз қалай? Анда-санда қыл-сылтыңыз бар еді, мазалап жүрген жоқ па? Өздеріңізді сағындым, аса ыстық сағынышпен балаларыңыз әмір мен әділ деп біліңіз. Ой құлындарым-ау, қайта жүрсе де мен ойлап жүреді әйтеуір өздері. Құлыншақтарым-ау, қандай жақсы болды бұл хабар. Бұлар жиі хат жазып кетті ғой. Не деп жазыпты балам? Оқушынан тағы да. Не деп жазыпты екен? Апа, қаралы хат қой, айырылдық қой, апа. Қой! Қайғадағы жаман сөзді айтпа. Осы нес? Жоқ. Менің жүрегім оны сенбейді, менің жүрегім біліп тұр, олар тірі. Жамандық жақын әкелін. Тұр орнынан. Тірі менің құлымдарым. Олар келеді. Олар жүр бір жерде. Одан да колхозға барып жұмыс істеп, жеңістің жақындатуға сен де үлесіңді қос. Бостан босқа. Қайғырып үйде отыра бермейік, екеуміз бірдей. Мен ақ үй шаруасына жарайым ғой. Бар, балам. Жұмыс істе колхозға барып. Не дейді бұны? Соғышылып кетті үйінің тірегін, соғысымызды қуаныштың реңін. Тұрды ана күйеуінен айырылып, тұрды құшып тек қанының күрегін. О аналар, осындайсың бәріңде, осындайсың жасыңдағы кәріңде. Сыйынатын болса өмірде құдірет, сыйынар ем ана деген бәріңде. Мен балаларым келе жатыр екен, аман есен келсе екен, тағы да жолда келейінші мен. Мына жақтан өліп, Сәлеметсіз бе апа? амансың ба қарағым? Я бала, не дейсің? Бұл менің колхоздағы құрбым. Біз жеңісті жақындатуға жұмысқа өткіздік. Мына Сәбит Қызбашапаның немересі. Осыған қарай тұрасыз ба апа? Ай, жарайды. Өз немере болмаса да Алла тағала маған әкеп беріп тұр ғой. Енді Алла өзіме немере беретін шығар. Балаларым тірі келетін шығар соғыстан. Барыңдар, аламдамай жұмыстарын істей беріңдер. Қараймын өзім балам. Енді осы бесікке ұрындақына баланы салып қояйын. Өз немерелерім жатсын. Мына бесікті ашайын, қос құлыным жатып еді. Мына бесікке. Құдай-ау. Енді осы бісміллахи-рахмани-рахим деп жатқызып, осындай маған немере бере гөр Алла. Бісміллах.